Қош келдіңіз, келіңіз. Жоғары шығыңыз. Қадырлы көрермен, бізде қонақта Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, әнші Айгүл Қосанова қонақта. Яу, өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Рахмет. Мөлдір сезіміз дейттедіңіз, е? Біз де өзіңізді іздеп тұрамыз. Көп болды студияға келмегелі, қандай жаңалығы бар, қалы қалай, көңіл күйі қалай деп. Сонымен бүгін енді мынау Астанада концерт өтеді ғой, Дарабоз, е? Қарагерей Қабанбайдың 330 жылдығына орай. Оны біздің ұлттық арна ақпараттық серіктесі түсіреді, таспаға басады. Соған арнай келдіңіз, е? Иә. Концерт туралы кішкене айтып өтесіз бе? Сіз бар, қасыңызда тағы кімдер көрерменіңізді қуантып, қандай ән орындайсыз, кімдер қатысады? Бұл Еркеғали Рахмадиев атындағы Академиялық филармонияның жоспарлы концерті. Яғни бұл концертте сол филармонияның белді әншілері өнер көрсетеді. Бұл концерттің мен үшін ерекшелігі, бұл концертті мен жүргізуші боламын. Сондықтан әнді айтамын, бұл маған түскен ұсыныс және маған деген үлкен жауапкершілік деп қабыл аламын. Сондықтан мен үшін бұл концерттің басқа концерттен ерекшелігі де осында болып тұр. Сондықтан барша қазақстандықтарды, барша астаналықтарды, елордалықтарды бүгінгі концертке шақырамын. Енді жүргізуші болу сізге әсте қиын емес деп ойлаймыз, өйткені біздің арнада өзіңіз жүргізуші болдыңыз. Енді айнымайтын бір сұрағымыз бар ғой. Әп дегеннен өнер адамына қоятын сұрағымыз, көрерменнің де сұрайтыны, шығармашылығыңызда не жаңалық, көрерменді қандай жаңалықпен қуантасыз? Шығармашылығымызда енді әдеттегідей концерттеріміз болып жатыр, енді бұл біздің басты құралымыз болғандықтан жер-жерге концерт берудеміз. Оның үстіне мен өзім енді бір-екі жылдан кейін мерейлі жасым келеді, Алла қаласа. Айтсамыз ба, қанша екенін? Сол ған дейін өзімнің жоспарым бар, өзіміздің еліміздің Қазақстанның облыстарын аралау, және ол жердегі ең басты өзіме қойған мақсатым, ұстанымым сол өлкедегі, әрбір өңірдегі ұжымдармен ән айту. Дәл осындай концерт жақында өзімнің туған жерімде, Маңғыстау өңірінде өтті. Сол жердегі барша творчестволық ұжымдармен бірлесе отырып үлкен концерт бердік. Халық өте жақсы қарсалды деп айталамын. Өзімнің сондай тыңдармандарым, әнімді сүйіп тыңдайтын тыңдармандарым барына мен өте бақыттымын. Барша сіздің осы бүгінгі эфирді пайдаланып, менің концертіме келген барша маңғыстаулықтарға шексіз алғысымды білдіремін. Өйткені орынның болмағанына қарамастан үлкен апаларымыз, ағаларымыз, үлкен кісілердің барлығы тұрып-тұрып 2 сағат концертті қарады. Нағыз орын аяғы ауырғандар сол жерге баспалдаққа отырып, жерге отырып қарады. Оның өзі өнер адам үшін үлкен бір бақыт. Сол бақытты мен елімде сезінгеніме өте қуаныштымын. Баршаңызға рахмет. Демек, бұл алдағы жоспар деп айттыңыз, ел-елді, өңірді аралау турдың басы, иә? Туған ел тұмса сағыныш деп аталған. Осы атаумен әрі қарай жалғастыра бересіз бе? Осы атаумен болмауы да мүмкін, өйткені енді барлық жерге барып туған ел тұмса сағыныш деп айта алмаймын ғой. Сондықтан атаулар өзгеруі мүмкін, ал негізгі нақты мақсаты ұстанымы бір. Енді өзіңіз бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз, қазақтың дәстүрлі өнерінің кенже қалуын біз қоғамның дерті деп қабылдасақ, онда өрлеу болады деген екенсіз. Енді біз қазір дәстүрлі әнде жүрген өнерпаздар аз деп айта алмаймыз, жастардың да қызығушылығы жоқ дей алмаймыз. Талпынысы жақсы ғой жалпы? Жақсы. Жақсы, өйткені оны айтатын себебіміз жыл сайын мынау өнер оқу орындарына көптеп бала келіп жатыр. Яғни бұрын біз оқыған кезде 10 бала деген өте көп болатын. Қазіргі кезде 20-дан аса бала оқуға түседі. Соның өзі, мен ойлаймын, ұлттық өнерге деген үлкен махаббаттың, үлкен құлшыныстың артқанына біз өте қуаныштымыз. Енді бұл сұрақты қойып отырған себебім 30 жылға жуық уақыт болды ғой, ұстаздық етіп келе жатырсыз. Енді ұстаздықты сіз жауапкершілік деп сезінесіз, ұстаздарымның аманаты деп түсінеді екенсіз, және бір мақсатыңызда осы ұстаздық ету. Оның қала берді батыс өңірінің әншілік мектебін қалыптастырып жүрсіз. Жалғастырушылар кім?
қазіргі таңда жаңа айттым ғой, өте көп жастар бар. Елден келіп жатқан шәкірттеріміз қазір дәріс алуда. Және де 4 жыл осы ұлттық өнерді оқып жүрген, осы дәстүрлі төл өнерімізді әрі қарай жалғаймын деп жүрген дәнекершілердің көптігі және олардың сапалылығы көңілімізге өте жақсы қуаныш ұялатады. Өйткені шындығында біз оларға, мен өз шәкірттеріме айтамын, сіздер мынау пойыз сияқты, пойыздың вагондары, жыл сайынғы вагондар келіп қосылып жатыр. Әр жылғы бітірген түлектер ол сол біздің локомотивтің басындағы тұрған сонау 19-шы ғасырдағы аталарымыз болса, осы өнерді жолға қойып кеткен алтын ғасыр болып аталған кездегі өнерді дәріптеп кеткен аталарымыздың біз жыл сайынғы вагондарымыз, әрбір бітірген түлек сол 2022 жылғы, 2023 жылғы деп біз вагонымыз жылдан жылға көбейіп жатыр. Және біздің мақсатымызда бұл үзілмеу керек. Бұл вагонның тізімі, тізгіні үзілмеу керек. Иә, заңдылық қой, енді ол жалғасады, жаңарады, өседі, өнеді. Сөйтіп өздерінің ізін басып келе жатқандарға әйтеуір жол сілтеп, жөн сілтеп, былай жүр, былай жүр, былай айт деп көрсетіп жібереді. Енді қараңызшы, мен мынаны сұрағым келіп отыр да, егізде бізде өнер көрсеттіңіздер ғой, жалпы сондай бір мега жобаларға қатысу, бір ұсыныстар түсіп жатқан жоқ па? Әзірше жоқ, бірақ негізінде сол егізде бізге де мен қатты қатысайын деген құлшынысын басында болған жоқ. Бірақ жан жақтан достарымның, тумаластарымның, ағайындарымның айтуымен өзіңді бір сынап көрсеші деген ниетпен қатысқанын, енді үлкен бұндай жобалар болғаны әрине жақсы. Сондықтан мен ойлаймын, алдағы уақытта мүмкін болып қалар. Енді ұлттық арнаның мега жобасы туралы, егізлебіз туралы айтып қалдық қой. Бұл жерде енді дуэт болып ән айтып бас жүлде алдыңыздар дегендей, осы жерде сұрағым келіп отыр. Ең алғаш сіз сахнаға Саят Медеуовпен бірге, қателеспесем, дуэт айтып шыққан едіңіз. Одан кейін Ақылбек Жеменеймен айтқаныңызды да білеміз, дуэтті қаздарға айтып дегенді. Енді осы жерде сұрағым келіп отыр. Қазір халық талғамы бұрынғы әндерді қайта өңдеп, қайта кавер нұсқада айтқанды жақсы бір қабылдап жатыр және сәнге айналып кетті. Бір қайта түрлендіріп өң беру бір ойда жоқ па? Сол әндерге ма? Сол әндерге, болмаса бір басқа бір әндерге дуэтпен айтсам деген. Негізі бар. Жалпы көп халық енді шындығында ең алғаш мен Саятпен шыққам, ең бірінші дуэтпен эстрада жанрында. Ол әнде өте жақсы қабылданды, халықтың тарапынан жақсы баға берілді. Одан кейінгі айтылған қаздарға айтқанда әнді көпшілік жағдайда бұл эстрада жанрындағы менің паспортым болған сияқты әндердің бірі, өйткені кез келген жерге барған кезде осы әнді сұрайды. Мен жаңа айттым ғой, концерт беріп жүрген облыстарымда да бұл әнді мен шамам келсе халықтың сұрауы бойынша орындап беремін. Ол нағыз жаңағы ансамбль, оркестр егер болмай қалған жағдайда, ойнай алмай қалған жағдайда, осы Сыр өңірінде концертімде халықтың сұрауы бойынша билет алуға келген үлкен ағалардың, аталардың өздері айтады екен, Айгүл бүгін осы әнді айта ма деп кассирден сұрайды екен. Иә, сондықтан сондай нәрсені мен естігеннен кейін аяқ астынан сырнайды, сол Сыр бойындағы ойнайтын маманды шақырып, сырнаймен халықтың сұрауы бойынша орындап бергенбіз. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл әндерді жаңалап шығарудың өзі халыққа бір жақсы көңіл сыйлайтын сияқты, негізі ойда бар. Әлбетте. Сағынышым басады. Енді биыл біздің Таңшолпан бағдарламасының елмен емен жарқын жүздесіп келе жатқанына 30 жыл, енді 30 жылдыққа өзіңізден тілек болсын дейміз. Өте жақсы, құтты болсын деймін. Ең бастысы халыққа таңертең ертемен оянған кезде жақсы көңілгін сыйлап, жақсы жаңалықтарды айтатын ұлттық арнамыздың Таңшолпан бағдарламасы ғұмырлы болсын. Елге, халыққа беретін жаңалықтарыңыз көп болсын, жақсылығы мол болсын. Өміршең болыңыздар, ары қарай жайнай беріңіздер, жарқырай беріңіздер дегім келеді. Иә, тікелей эфир, енді уақытты өзіңіз жақсы білесіз ғой. Десе де бүгін концерт арасында уақыт тауып біздің студияға қонаққа келгеніңізге алғыс білдіреміз. Ойдағыдай өтсін. Иә, әніңізбен, жырыңызбен өміріңіз көркем болып жүре берсін. Ал енді біз бүгін, қадірлі көрермен, сағат 12:00-де өмір көркем бағдарламасы тікелей эфирде өтеді. Қандай тақырып қозғайды, көрейік.